Ассалаумағалейкум, армысыздар, ардақты ағайын, өнерсүйер қауым. Енді сіздер біртіндеп жаймен тікелей эфирге қосыла берерсіздер. Мұнда қазір Instagram желісі, Facebook желісі арқылы қазір қосылып жатырмыз. Есім Ержан, Жаменкеев Ержан Ерболатұлы. Біреуіңіз танисыздар, біреуіңіз танымарсыздар. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында қызмет жасаймыз. Қазіргі таңда консерваториядағы ең үлкен тарихы тереңде жатқан халық музыкасы факультетінің декандық қызметінде жүрмін. Аға оқытушысымын консерваторияның. Және ғылыми дәрежеміз бойынша докторлық PhD, философия докторы деген азды көпті дәрежеміз бар. Енді мына соңғы жылдары осы фольклор саласында соңғы 7-9 жылдай осы фольклористика, яғни қазақтың ұлттық әуендері, ән, жыры, күйлерін ансамбльдік форматта ұсынудың жолымен айналысып келе жатырмын. Оған мына Қазақ этно-фольклорлық ансамблімен келе жатқан шығармашылық жолын дәлел бола алады. Біреуіңіз танисыздар, мүмкін біреуіңіз Қазақ ансамблі естімеген боларсыздар. Бұл эфирді әрқандай адам көруі мүмкін, сондықтан қосымша айта кетейік. Қазақ ансамблі 2013 жылдан бері қызмет жасап келе жатыр. Бүкіл Қазақстанды ғана емес, әлемге шығып, біздің этнографиямыз, яғни оның ішінде музыкалық аспап байлығымызды, мұраларымызды насихаттап, одан кейін оның сол аспаптармен ұлттық музыкаларымызды орындап, өте бір маңызды қызмет жасап келе жатыр деп ойлаймын ол ансамбль. Сол ансамбльдің жетекшісі және сол ансамбльдің мүшесі ретінде де біз келе жатырмыз. Енді оның бәрін орындап, тек сахнаға шығарудан бөлек тағы бір үлкен бір жауапкершілік тұр. Ол мына қазіргі жас буынды соған үйрету. Өйткені іздеушісі болмаса, ол ондай байлықтың не қажеті бар. Мысалы, қазіргі таңда 30-дан аса ұлттық музыкалық аспаптарымызды қолданыста ұстап сахнаға шығарып жатырмыз. Яғни ол мына алдарыңызда тұрған домбырадан бөлек, қобыздан бөлек, сыбызғыдан бөлек, жетігінен бөлек, оның басқа да түрлері, біздің бастауында тұрған Болат Сарыбаевтың этнограф қауым, Болат Сарыбаевтың жазған кітабында қаншама аспаптар бар. Солардың барлығын болмаса да біртіндеп шетінен қайтадан жаңғыртып, қазақтың мына дүниетанымына, қазақтың мына құлағының қабылдау талғамына сай қайтадан жаңғыртып, оларды біз сахнаға шығарып келе жатырмыз. Сондықтан ол аспаптардың барлығын енді біз өзіміз орындағанымыз аздық етіп, енді оны жастар, өзіміздің замандастарымыз, одан кейін бізден кейінгі іні, қарындас буын шәкірттеріміз орындаса деген ниетпен соңғы жылдары бір үйрететін бір мектеп ашсақ деген осындай бір арман болды. Енді мен осы 2020 жылы сол соңғы бір 2 жылда осыған кірісе алмай келаттық та. Бірақ 2020 жылы мен ешқандай ештеңені ойламай осы мектепті мен ашуым керек, осы мектеп бастауым керек деп
QFS деп, қазақ фольклор school, қазақ фольклор мектебі деп бастамасын бастап, бісмілләсі деп, осы игі істің жұмысын бастап кеттік. Енді мектебіміз қазіргі таңда қандай шартпен, немесе қандай бір ережемен жүреді десеңіздер, бұл мына біздің кәдімгі дәстүрлі үлгідегі ауызекі өнер болғандықтан, ноталық жазбадан көрі кәдімгі құймақұлақ немесе үнтаспа арқылы кезіндегі апаларымыздың, бабаларымыздың жазып кеткен осындай үнтаспаларын кәдімгі қолданыста үйрету арқылы балаларды сөйтіп тәрбиелейміз. Яғни шәкірт пен ұстаз өстіп бірге отырады да, ұстаз бен шәкірттің арасындағы тікелей байланыс. Бұл нотада берілмейтін шеберлік деген дүние бар. Яғни шеберлік бұл тек осылай адам мен адам кездескен кезде ғана беріледі, ұстаз бен шәкірт. Сондықтан ұстаздың міндетін атқаруымыз керек. Кезіндегі қаншама жазбаша әдебиеттегі мұраларымыз өртеліп кетті, жоғалып кетті, бірақ ауызша әдебиет жоғалған жоқ. Өйткені ол барлығы біздің өз дүниетанымыз көшпенді халық болғаннан кейін, оның бәрін бізде жазбаша әдебиеттен гөрі ауызша әдебиет, ауызекі өнер өте керемет дамыды. Әніміз болсын, күйіміз болсын, басқасы болсын, осы ауызша құймақұлақ әдісімен көтерілді. Бүгінге жетті. Енді сол әдісті бізде қолданамыз, яғни шәкірттерімізді соған үгіттейміз, және сол дұрыс екенін біз дәлелдеуге тырысып жатырмыз. Оған біздің шәкірттеріміз куә, қаншама аспаптарды үйренуді бастап кетті. Енді ноталық жазба деген дүние бар, енді оны да біз білеміз, оны да біз үйретеміз. Егер де ол орындаушы әрмен қарай халықаралық деңгейге шығып, яғни бір ансамбль, оркестр құрам, немесе бір шығармалар, шетелдің шығармаларын орындаймын деген сияқты ниеті болса, оған да біз көмектесуге дайынбыз. Яғни мектеп барлық жағынан үйретеді, бірақ негізгі ұсынатын дүниесі бұл ауызекі құймақұлақ әдісімен үйретуге. Енді бүгінгі менің бастап отқаным бұл марафон деп жарияладық, 8 күндік марафон, яғни 8 күнде бірталай мұғалімдер өздерінің аспаптарымен, біздің қазақтың ұлттық музыкалық аспаптарымен өздерінің қалай орындау керек, қалай негізгі әдіс тәсілдер, жеңіл, тиімді аспапты меңгерудің тиімді әдістерін көрсетеді. Сол себепті осы 8 күн бойы осындай кешкі шеберлік дәрістерін жіберіп алмауға кеңес беремін сіздерге. Бүгінгісін мен ашып берейін деп отырмын. Яғни бүгінгі бұл домбыра мамандығы өзімнің қазір мектепте, мен консерваторияда шәкірттерімді айтпағанда, мына мектепте өзімнің шәкірттерім бар. Аллаға шүкір, қазір шәкірттерім көбейіп келеді. Енді мына қазіргі болып жатқан жағдайға байланысты кейбір шәкірттеріміз офлайн дейді ғой, яғни онлайн емес. Кейін осы Алла бұйырса, енді бәрі жақсы болсын деп тілейік. Амандық болса, шекарамыз ашылып, алыс жақыннан Алматы қаласы бар, басқасы бар, келіп, көзбе-көз оқуды бастаймыз деп отыр кейбір шәкірттеріміз. Енді барлығын жақсылыққа жорық. Қадірлі ағайын, бүгінгі қозғайын деп отқан тақырыбымыз бұл домбырадағы күйшілік мектептер. Яғни бізде негізгі ірі 7 мектеп бар деп зерттеушілер, ғалымдарымыз айтты, жазды ол жөнінде. Бірақ ғылым бір орында тұрмайды, орындаушылық бір орында тұрмайды, шығармашылық, композиторлықта, яғни әр дәуірдің өзінің кейіпкерлері, тұлғалары шығып жатады. Сондықтан солардың әсерімен бұл мектептер өзара ішінде неше түрлі стильдік ерекшеліктеріне байланысты қаншама
өзінше бөлек бір ағым мектептерге бөліне бастады. Енді негізгілері бұл бізде батыс жақтан бастайтын болсақ, мысалы Маңғыстау мектебі. Маңғыстау өзі түркмен халықтарымен шекаралас, ол жақтың өзінің тарихы бар, кезіндегі Хиуа оқиғалары, қаншама патшалық Ресеймен арада болған қақтығыстар, оған біздің қазақ тұлғалары қатысуы, соның арқасында шыққан керемет күйлер. Яғни Маңғыстау өзінше бір бөлек сарыны бар, өзінің бір бөлек орындаушылық стилі бар, әдіс тәсілдері бар, мектеп болып саналады. Маңғыстаудың күйлерінде бір қағыстарында да өзінше бір түркіменнің басу әдістері сіңген. Өйткені арада тек қана қақтығыс емес, сауда-саттық, өнер, шығармашылық қарым-қатынас, тіпті тартыс өнері дейді ғой, соның барлығы жетіп отырды. Енді мен әрбір мектептен үзінді келтіре отырайын. Сіздерде егерде сұрақ болып жатса, талқылап ортаға тастайтын мәселе болып жатса, жаза отырыңыздар. Осы эфир барысында жауап беруге тырысып отырамыз. Енді Маңғыстаудан бір күй тартып берейін. Бұл мына Маңғыстауда Есір, Құлшар, Еспай атақты Абыл басында тұрған Қартбай, қаншама керемет күйшілер бізге үлкен мұраларды қалдырып кетті. Енді оның бәрін насихаттау біздің үлкен міндетіміз. Мына енді Есірдің Ақжарма деген бір күй бар, осы Хиуа сапарында болған шыққан, яғни Хиуадан аман есен келіп, сондай қақтығыстан дін аман келген халыққа қуанған осы Есір Ақжарма деп күй шығарған екен. Енді әр өлкенің, осы Қазақстанның жері үлкен, сондықтан мына шығысы мен батысын бір-бірімен салыстырып, немесе бір эмоциялық қуаныш сезімі шығыстікіне ұқсамайды екен, шығыстың қуанғаны батыстыққа ұқсамайды екен деген сияқты салыстыру болмайды. Әр жердің өзінің бір эстетикалық түсінетін ләззаты, осындай бір дүниелері болады. Қайғырса да басқаша қайғыруы мүмкін, жоқтаса да басқаша жоқтауы мүмкін. Өзінің осы әуен саздарында анық. Сондықтан Ақжарма бұл осындай бір қуанышты суреттейді, күрделі философиялық күйлердің қатарына. Өзімді келтіріп берейін.
өлеңнің байқап отырсаңыздар, мына басуында да осындай өзінің бір мына яғни үстіндегі екі шекті қатар бір саусақпен алу, мынандай ілме қағыста, одан кейін мына Маңғыстауда қол ойнату әдістері өте жиі кездеседі, яғни тартыс үстінде шыққан осындай бір тартыс үстінде шыққан қол ойнату, жаңылтпаш күйлер, яғни қарсыласын жеңу үшін шығарған мынандай деп мойынның ар жағынан бер жағынан неше түрлі әдіс тәсілдерді. Енді мен әр мектепті қысқаша шолып өтейін. Барлығына жіті тоқтау үшін енді оған үлкен уақыт керек. Мен енді шет жағасын өзіме кейбір күйлерді сүйіп орындайтын күйлерім бар, осы әр өңірден солардың шет жағасынан үзінділер келтіріп отырайын. Одан кейін көршілес сол жерде батыс күйшілік мектебі, кейбір зерттеушілер бөкей күйшілік мектебі деп жазады. Яғни бұл жерде Құрманғазы бар, бұл жерде Дина бар, бұл жерде Дәулеткерей бар, Сейтектер бар, өзінің адуынды қағысы, оның ішінде Дәулеткерей өзінше бір бөлек төре қағыс болып, төре күйшілік стилі, яғни аристократ деп айтамыз ғой. Қағыстың өзі байсалды, ауқымы қатты үлкен емес, осындай бір өзімді келтірейін. Қазір өзімнің шәкірттеріме үйретіп жатқан күйлердің бірі мына қосалқа күйі, Дәулеткерей. Осындай бір лирикалық, енді қосалқа күйінің де бірнеше тарихы бар. Әр жерде кейде мына күйдің варианттылығы деген бұл біздің негіз байлығымыз. Әр бір күйдің өзін әр күйші өзінше жеткізеді, өзінше, бірақ негізгі сарыны қалады. Сондықтан қосалқа күйінің де тарихының өзінің әртүрлі құбылатын, яғни алқа деп, бұл бір жиналған екі алқа, қос алқа жиналыста отырып, осы кеңестің үстіне шыққан күй деп те айтады. Дәулеткерей сол кеңеске қатысып, жиналыстың бізде кеңес деген күйлердің қатары көп, сол күйлердің бірі айтады. Бұл лирикалық бағыттағы мына қос алқаның сылдырлаған қыздың кербез жүрісі деген сияқты. Енді әуенін тыңдасаңыздар, сол екінші айтқан тарихқа жақынырақ сияқты. Яғни бұл жерде өз Дәулеткерейдің күйлерінің көбісі осы әйел образы, жеңгесіне, көркем ханым, қос алқа, осы бір әйел затының бейнелеуге, соның сұлулығы, оның кербездігі деген сияқты осындай мәселелерді көтерген. Сондықтан лирикалық бағыттағы мына алқаның сылдырлап, қыздың кетіп бара жатқан бір жүрісін келтіргендей күйлер. Дәулеткерей, одан кейін Құрманғазыны өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл күй атасы деп жатады. Тіпті біздің консерваториямыздың өзі Құрманғазы атындағы консерватория, оркестрлеріміздің өзі Құрманғазы атындағы 70-тен аса күй жетті бізге. Атақты күйлер бар, шәкірті Дина Нұрпейісова мысалы. Құрманғазыдан өзімді келтіре кетейін. Құрманғазы Диналарды енді сәл қара қағыс дейді. Бұл жерде бір көсілген, тек буынға ғана емес, білекке де салынған сондай қағыстың үлгілері көп. Төремұрат деген күйде мысалы әншілер әнді бастаған кезде
хей деп тұрып кәдімгідей басында дауысын ашып алады, сол сияқты құрманғазыда сондай басталатын күйлердің. Өзінің бір лирикасы. Дегенде осындай бір жалындап жатқан кәдімгі адуынды сондай бір өзінің екпіні бар, алып соғып боран сияқты кәдімгі. Осындай дәстүрдің жалғасы енді Дина Нұрпейісов, одан кейін Рысбай Ғабдиев ертең келе, Қаршыға Ахмедияров. Енді әрқайсысы өзінің орындаушылық стилімен, Дина өзінше бір бөлек стилі бар, өзінің бір композиторлығы, яғни шығармашылығы бөлек мектеп ретінде қалыптасқан күйші композитор Дина Нұрпейісова. Бірақ дегенмен Құрманғазы күйлерінің жеткізушісі, оның шәкірті деген сияқты. Бірақ бір-біріне ұқсамайтын сондай бір өздерінің араларында айырмашылықтар бар. Сондықтан ғылым бір орында тұрмайды, дамиды. Әрқандай әдіс тәсілдер уақыт өте келе қосыла береді. Ертең келе енді сыр өңірі бар, сыр жыр өңірі дейді. Бұл жерде жырдың қандай керемет дамыған білесіздер, өзінің бір қағыстары. Өз қағыстың өзі басқаша.
өзінің бөлек стилі бар. Шал мырзалар, әлшекейлер, досжан, құрақ, керемет күйшілер өтті ғой сыр өңірінде де. Оған жақын жатқан бұл мына Ақтөбе өңірі, ол жердің жем бойы, мына жалпы Ақтөбе өзі мына аудан үлкен, облыс аумағы үлкен, сондықтан небір күйшілер шыққан. Төбесінде Үсен төре, қаншама мықты күйшілер бар. Енді атақтысы Қазанғапты өздеріңіз жақсы білесіздер. Қазанғаптың күйлері өте бір мына ақжелең жанрының кәдімгі атасы деп айтуға болады. 62 ақжелең дейді. Мына қазақта 62 ақжелең, 62 қоспаса деген түсініктер бар. Бұл мына адамның тамырымен байланысты шыққан сөздер, яғни тамырды қанды ету үшін оған, яғни 62 тамыр болса, 62 тамырға 62 күйші болу керек деген сияқты сондай бір түсінік болған. Ақжелеңдердің сондай 62 үлгісін тоқтамай тартатын кейбір күйшілерді осы 90-шы жылға дейін болған десек. Енді біз кейбір ұлыларды, үлкен кісілерді көрген жоқпыз. Соңғы Қаршығат Медяр, қазір арамызда жүрген үлкен ұстаздарымыз бар. Дегенмен кезіндегі 20 ғасырмен бас жағында өмір сүрген небір күйшілердің көзін көрген ұлыларды көре алмай қалдық. Дегенмен енді солардың үнтаспасы, бейнетаспалары сақталды. Солардың ізімен жүріп, солар арқылы өнеге тәлім тәрбие алып жатырмыз. Енді Қазанғап мектебінің де өзінің бір стильдік ерекшелігі бар. Өте бір әсем, өте бір керемет құбылған. Мына бізде мына саға дейді, үлкен саға дейді, бағана Құрманғазы диналарды мына саға, кіші саға болса, осындай бір үлкен сағаларды қамтитын сондай бір өзінің ерекшеліктері бар. Қазанғапта мына әуен мына ортаңғы будан келе жатып, саға буына дейін барып, қайтадан қайтып келетін сондай бір ерекшелігі бар Қазанғаптың өзіне қатысты. Мысалы бір құс қайтару деген күйін келтіріп берейін. Ең танымал күйлерінің бірі бұл Үсен төремен кездескен кезде осы кішкене ителгісі ұшып кетіп Үсен төрені қонақ болып келген Қазанғаптың алдында ұялған Үсен төре налып жатып қалады. Осында жұбату ретінде қайту қайт деп, бұл жануар ғой деп. Біз адамбыз, адам деген адамға сана берілген, сондықтан көңіліңіз түспесін. Бұл мына күй сіздің құсты шақырып, құсты іздеген неңізге суреттейтін осындай бір әдемі күй болсын, деп естелік болсын деген сияқты осы құс қайтару күйін шығарған сияқты. Айналдырып келіп қайтадан бас буынға қарай қайтады. Сондай бір Қазанғаптың күйлерінің ерекшелігі.
нағыз ақжелең стиліне келетін сондай бір өзінің бөлек стилі бар. Енді сіздерге оны әрқайсысын жеке талдап ғылыми түрде зерттеп отыратын бұл жерде ондай сәт емес. Дегенмен сыртқы көрінісін, әуенін естіп, өздеріңізше бір ой түйіп отырсаңыздар деген ниет. Мына QFS мектебінің негізгі мақсаты да сол. Білікті ұстаздардан сабақ алып өткен ол әлдеқайда тиімді және пайдалы. Жастайынан жақсы ұстаз, жақсы аспап ұстаған бала ол өскенде де сондай сапалы дүниеге жүгіретін болады. Сондықтан біз сіздер барлықтарыңызды шақырамыз өзіміздің мектебімізге. Енді ертең келе Арқа мектебі, Арқа Тәттімбет, Бертін шәкірттері Тоқа, Қыздарбек, қаншама ұлы күйші Аққыз, ұлы күйшілер өтті. Бұл шертпе күйдің өзінше бір дамыған өлкесі, біздің көне өлкеміз Шығыс Алтай өлкесі болса, сол жақтан дамыған Арқа өңірінің өзінің бір стильдік ерекшелігі бар. Тәттімбеттің енді күйлерде 40-қа жуық күйі бар. Мысалы, өзінің әрқайсының шыңында тұрған Сар жайлау сынды. Осындай үлгісі бар Сар жайлау. Енді мынандай қоспасар, міне бағанағы айтқан Ақжелең сияқты қоспасар күйлердің үлкен легі, үлкен тобы бар. Бұл да 62 қоспасар деп шыққан деген күйшілердің әңгімелері бар. 6-шы қоспасардан өзімді келтіре кетейін Тәттімбеттің күйлерінен. Мына стильдік айырмашылықтарды байқап отырсаңыздар, сарындар, өзінің бөлек ерекшелігі бар. Арқа өңіріне оңтүстігіне қарай ойысатын болсақ, өзінің күйшілік өнерде бөлек сарынымен ерекшеленген бұл Қаратау күйшілік мектебі, Сүгір, Төлеген Момбеков сынды күйшілердің бізге үлкен мұралары қалған, қобыз өнерімен астасқан сондай бір көне күй қоры бар үлкен күйшілік өлке. Сүгірдің бірталай бұл жақтында бір қағысында сондай бір күреп қағу, баппен өзі бір іліп қағу әдіс тәсілдері көптеп кездеседі, яғни қағысты төрт саусақты қатар жіберіп күреп қағатын әдістердің. Сүгірдің аққу күйінен үзінді келтіре кетейін. Мына аққуда табиғат
дыбыстарын, аң құстарды салатын осындай күйлердің қатары көп. Соның бірі осы Сүгірдің аққу күйі, оның сұңқылы, оның өзінің бір наз мұңы суреттеледі аққудың. Тыңдап көріңіздер. Сондай бір әсем күйлердің бірі, өте сирек орындалады, көбінесе мына қол аспабында орындалады. Енді домбырада шыққан күй болғандықтан, онда қазір сахнаға шығарып осылай тартып жүрген жайым бар. Бұл күйді генерал Асқаров жеткізген, өзім Жаңғали Жүзбаев ағамнан үйренген болатын. Міне Қаратау өлкесінің күйлері осындай. Төлеген Момбековтың әсем небір күйлері бар. Олардың күйлерімен енді күй жөнінде қатты репертуардан хабарыңыз болмаса, осындай авторлардың күйлерін тыңдап көріңіздер. Енді бертін мына жаққа бері қарай ойысатын болсақ, бұл жақта енді Жетісудан өтіп Алтайға қарай соға кетейік. Алтай, Тарбағатай, Іле аймағы дейді. Мына енді жалпы Қазақстанның жері бір жағы Қытай жақта, бір жағы Монғолия жақта, монғолдар жақта, бір жағы өзімізде. Сол себепті әр карта жағынан айтатын болсақ, Қытай жақтың бір күйшілігі бөлек сияқты, Қазақстандық бір бөлек сияқты болып көрінуі мүмкін. Дегенмен бір күйшілік мектептің небір елге бөлініп кеткен тұстары бар. Мысалы Алтай жақта Қытай тарапта қалып қалған, бер жақта қалып қалған, Монғолия жақта Баян-өлгейде қалып қалған бір күйшілік мектептің өзі, енді біз көбінесе Монғолия күйшілік мектебі, Қытай қазақтарының күйшілік мектебі деген сияқты кейде қате бөліп жатамыз. Дегенмен ол жақта да өзінің айырмашылығы бар. Алтай күйшілік мектебі, оның өзінің өкілдері, басында байжігіттер жатыр, қайрақбайлар, қаншама халық күйлері бар. Алтай, Тарбағатай деп, Тарбағатай өңірінің өзінің күйшілерін бөледі. Мына Қытай жақта Іле аймағы деп те бөледі. Енді Іле аймағы деп бөлуге болады, өзінің ерекшеліктері бар әрине, бірақ Іле аймағы дегенде мына Алтай мен Іле аймағының өзі жалпы Жетісу, мына біздің қазір Жетісу күйшілік мектебімен өзі сабақтасады. Әсіресе мына Жетісудың оңтүстік шығысындағы Қожеке бастаған Рақыш, Мергенбай, Сыбанқұл, қаншама Тұрсынғазы балалары мысалы керемет күйшілер өтті ғой. Солардың әуен саздарын қарасаңыз бір сабақтасады. Дегенмен өзінің бір айырмашылығы бар. Алтайда енді көне өлке, бүкіл түркі халқының
алтын бесігі деп айтады. Алтайдың күйлері мына бурдонға негізделген. Бурдон деген мына ашық шектің әуеннің негізгі желісі осы асты төменге мына негізгі шекте жүріп жатса, мына үстіңгі шек ашық бурдон қызмет атқарады. Яғни ашық сүйемелдеп бір өзінше бір тылсым әлемді беріп отырады. Мен бір мысал келтірейін халық күйінен. Ақсақ марал деген күйді осы соңғы жылдармен интернет желісінде де, концерттерге де тартып жүрмін. Сол күйден бір үзінді келтіре кетейін. Ғабылхақ Барлықов деген атамыз осы күйді жеткізген. Ертай деген баласының қолынан өзі үйренген болатын. Мына маралдың оқ атады аңшы. Сол жараланған оқтан жүгіріп қашады ғой. Қашқан кезде екі төбені асып барып қансырап құлайды екен. Құлап өледі екен. Сондағы жотаға шыққанда оны төмен қарай өзінің екпінімен сырғып жүгіргені, осының бәрін осы күйде суреттейді. Енді шығыстың керемет күйлерінің бірі оқпен атады. Бурдон жүріп отыр. Бұл енді сыбызғы күйі деп те айтады. Сыбызғыдан осы домбыраға осылай түсірген деседі. Алтайдың күйлері енді жалпы осында оғын сусар деген ашық шек тұра береді. Сынды күйлер барлықтан қарап отырсаңыздар осындай бурдонмен жүретін әуендердің күйлердің легі үлкен. Енді Жетісуда да олай кездеседі. Енді келесі аймақта айта кетейін, бұл Жетісу күйшілік мектебі. Бағана сөз басында айттым, Қожеке Назарұлы осы 19 ғасырдың кейіпкері, тұлғасы, батыры, қоғам қайраткері, талай ерлік жасап, талай ұлы істермен есте қалды. Осы Қожеке батырдың жалғастырушы шәкірттері, өзінің баласы, Бертінгелді, Мергенбай, Сыбанқұл, керемет күйшілер шықты. Олардың күйлері қалды, бізге жетті. Қаншама ақсақалдарымыз осы күйлерді жеткізуде үлкен еңбек атқарды. Дегенмен насихат жағынан әлде де күшті, әлде де бір талпынысты қажет ететін өлкелердің бірі. Сондықтан Жетісу күйшілік мектебі аса көп
біле бермейтін де сондықтан. Мен енді бір үзінділер келтіре кетейін. Бір үзінді келтіре кеттім. Бұл енді ертең келе Қожекеңнің шәкірттерінің бірі, ізін жалғастырушы Сыбанқұл Қалбасұлының Тәжінің боз айғыры деген күйі болатын. Азынап өзінің дәуренін өткенін сезінді. Мына жылқының еркек айғыр өзінің дәуренін өткеннен кейін азынап өзінің үйіріне жолалмай жас айғырлар келген кезде ысырып жібереді ғой. Сол кездегі мына кезіндегі атақты боз айғыр азынап сонау дәуреннің өткенін жолай алмай анау сайдың төбесінде төмен жағында тұрғанын көрген осы Сыбанқұл өстіп Тәжі деген байдың жылқысын суреттеген екен. Жетісу күйшілік мектебі осы, жет жағасына көрсеттік. Қожеке Назарұлы. Енді әлде айтылмаған күйшілердің аттары, айтылмаған күйшілік бір бөлек қазір қалыптасып келе жатқан мектептерді де айтпай кетуім мүмкін. Өйткені олар әлі зерттелуде, әлі де ашылуда. Мына Жетісудың өзі Шу өлкесі деп, мына білесіздер, атақты Нұрғиса Тілендиев сол өлкенің жалғастырушысы, 20 ғасырдың ұлы күйшісі, композиторы. Аққуды білесіздер.
деп бітеді ғой. Енді сұрақтар болса, сұрақтарға жауап бере кетейік. Енді эфиріміз сол 1 сағатқа қарай созылатын сияқты ғой. Енді бұл алғашқы кіріспе эфир болғандықтан, ертеңгі күні, оны ар күні шығатын балаларға бұл бір түсінікті, бұл марафонымыздың бағыты, мақсаты түсінікті болсын деген ниетпен біраз әңгімелер айттым. Сол себепті түсінікпен қарайсыздар. Қандай сұрақтар бар? Көмекшім бар менің. Тілек білдіріп жатқан инста достарымызға, фейсбуктағы достарымызға үлкен рахмет айтамыз. Мырза күйшінің өзі негізі сыр өңірінің өзі іштей стильдік жағынан бөлінеді. Мырзаның негізі мырза күйшінің өзінің бөлек стилі бар. Бұл бағанағы мен ойнаған мектептермен, құрақтың досжаны, олармен бір аса бір қатты сабақтасатын жерлері бар шығар, бірақ мырза күйшінің өзінің бөлек мектебі бар, оның ар жақта мына түркмендермен байланысы бар. Сондықтан оның күйшілік стилін бөлек қарастыру керек. Бұғының күйі дейді, таш ауыз деген өз күйдің өзі айтты, қаланың аты. Сол жақта мекен еткен, сол жақта өмір сүрген, көрген, басқан деген сияқты. Сол әуен сарындардың бары күйшілік өмірінде өз көрініс тапқан. Сондықтан Шал мырзаның стилі, ілме қағыстары бар, бірақ әуен сарыны басқаша. Сондықтан оған енді жіті кіріп нақ айтатын, мен ойымша, сол өлкенің зерттеушілері, орындаушылары, жастары осында отырған шығар. Сыр өңірінде өскен Шал мырзаның жалпы күйшілігін жақсы меңгерген адамдар бар. Біз енді сыртты көрген әсерімізбен бөлісіп отырмын мен қазір. Бірақ Шал мырзаның күйлерін жіті зерттеп орындамағандықтан мен қазір толыққанды айта алмауым мүмкін. Дегенмен осындай менің өзімнің пікірім бар. Ар жағын енді өзіңіз қорытынды жасай жатарсыз. Тағы сұрақтар бар ма? Көңілсізден күй сұрап жатыр. Жұмырғылыш, көңілашар, күйсіз, торасы, күйлерді енді орындай жатармыз. YouTube'те де бар, көрсеңіздер болады. Енді уақыттың барлығын ала беруге болмайды, сондықтан жалпы енді алдағы болатын сабақтарға ақпарат бере кетейін. Жіберіп алмаңыздар. Сыбызғы аспабы, ертең мысалы сыбызғы аспабы жайында әңгіме қозғалады. Сыбызғы қызыққан туыстарыңыз, достарыңыз, балаларыңыз, енді қарындастарыңыз болса, тіпті үлкендер болса, осы мені сабақтарды жібере алмай, шеберлік сабақтарын көріңіздер. Менің бір танысым бар, бір ақсақалдың қасында отырып, сыбызғы ойнаған күйін бір-ақ рет көріп, сол аспапты кейін қашық болып, сатып алып, өзі шығарып, дамып кеткен бір жігітті білем. Сол жігіт сияқты мүмкін сізге де сыбызғы аспабы бір жаңалық болып, өз қырымен ашылар. Жіберіп алмаңыз. Одан кейін састырмай аспабы жайында сабақтар болады. Қыл-қобыз аспабы, актерлық шеберлік. Сахнада адамға керекті дүниелердің бірі ол актерлық шеберлік. Мұңайған күйді ажалаңдап, немесе көңілді күйді мұңайып отырып ойнау адамның ойына сыймайтын зат қой. Осылардың барлығын біздің мектепте толып үйретеді, кәсіби мамандар. Онымен сахнаға шығамыз, тәжірибеден өткіземіз, практика жасаймыз. Біз енді сахнаның адамдарымыз, сол себепті сахнаға қарай біз көп жұмыс жасаймыз. Одан кейін нормал аспаптар, әншілік өнер, дәстүрлі әншілік.
Жалпы 8 күн бойы, міне бүгін алла бұйыртып, міне бірінші күні бастадық. Енді алдағы уақытта 7 күнді жіберіп алмаңыздар. Мына бүгінгі эфирден де өздеріңіздер қорытынды жасай жатарсыздар. Қандай сұрақ бар? Онлайн сабақ өткізесіздер ме жалпы болашақта дейді. Және де біздің сырызғының сабағы TSS парақшасында шығатын айтып. Кім қойып отыр аты? Сұрағыңызға рахмет. Сыбызғы аспабы болсын, басқа да аспаптар болсын, онлайн сабақ міндетті түрде өтіп те жатыр. Сыбызғы аспабын қазір бізде үйреніп жатқан бір шәкіртіміз бар. Негізі үйренім деген ниет білдірген адамдар көп болған, бірақ мына карантинге байланысты көбісі Алматыда болғандықтан олар сәл күте тұрайық, енді бір ай болса да күте тұрайық. Алғашқы қадамын осы офлайн дейді ғой, яғни алдарыңызға барып үйренейік деген сияқты ниет білдірді. Бірақ жалпы шәкіртіміз бар, Талдықорғанда көріп жатқанда шығар, бауырымыз сыбызғы аспабын онлайн үйреніп жатыр. Мысалы енді мектептің филиалын басқа қалаларда ашпайсыздар ма деген сияқты ұсыныстар келеді. Бұл енді нан сататын магазин емес, бір филиал аша салатындай да. Бұл жерде сіз менен немесе сіз белгілі бір ұстаздан сабақ алу үшін сіз сол ұстазды іздейсіз. Ал енді біз Алматыдамыз, сондықтан басқа өлке, басқа қаладағы адамдар бізбен онлайн байланысқа шықса, біз онлайнда да көп дүние үйренуге болады. Қазіргі таңда мен өзім шәкірттерімнен 2-3 күйлерін бастап кеттік. Бастағанымызға көп те болған жоқ, 3-4 аптаның көлемі болды. Біз 2-3 күйлерімізді жаттап, міне қазір конкурсқа қатысайық деп жатырмыз. Алла жүрсе, өзінше бір нәтиже көрсетпекшіміз. Қай елдің тумасы және қандай бұларды стильді меңгергенсіз? Әзіл-күйлерді айтып берсеңіз деп барасыз. Рахмет. Әзіл-күйлер жайында мен эфирім бар. Алдында консерваторияның ұстаздары болып, біз қазір үлкен министрлікпен жоба жүріп жатыр ғой. Ең бірінші эфирді осы әзіл-күйлер жайында бастаған болатын. Енді тумасы осы Жетісу өлкесінің тумасымыз. Сондықтан осы Алматы өлкесінде туылғанбыз, бірақ барлық күйшілік өлкенің күйін меңгеріп үлгердік. Өзімізше бір нәтижеміз бар, біраз өлкеде жеңімпаз болдық. Осындай біздің биографиямыз. Тағы да бар ма? Ол өзіңіздің мектепте жақсы өзгердіңіз, және бәрі сәтті келе жатыр. Енді адамның несі жоқ. Адам істегенде адам істейді. Ол Жетісуда туылды екен деп, тек Жетісудың ғана күймен шектелу деген ондай түсінік жоқ. Сондықтан оның бір дәлелі ретінде, мысалы, Жетісуда жүріп біз, мысалы, мен өзім Атырауға барып, құрманғазыларының күйін тартып, байланысқа түстік. Маңғыстауға бардық деген сияқты. Енді қадірлі ағайын, осымен эфиріміз тәмам. Сондықтан тыңдаған баршаларыңызға рахмет. Мында Facebook оқырмандарына осы эфирді көре жатарсыздар. Бұл жаңадан ашылған парақша Қазақ фольклор, QF School, Қазақ фольклор мектебі деген. Әлі талай көрсеміз, біздің мектепке келіңіздер, біз сіздерді барлықтарыңызды өз мектебімізде күтеміз, шақырамыз, және сіздерге сапалы білім беруге біз дайынбыз, және өзімізге сенімдіміз. Сондықтан есігіміз ашық. Онлайн десе онлайн, офлайн десе офлайн үйретуге дайынбыз. Келіңіздер. Рахмет, тамашалағандарыңызға. Қош. Келесі кездескенше сау болыңыздар.